Украинадағы босқындар Қазақстан шенеуніктерінен көмек сұрап хат жазып жатыр. Бүгін Астанада көші-қон комитетінің өкілдері Украинадағы әскери қақтығыстардан бас сауғалағандар біздің елге келіп, босқын мәртебесін алуына болатынын мәлімдеді. Шенеуніктер Украинадан ауып, Қазақстанды паналап жатқан босқындар туралы хабардар болғанымен нақты мәлімет жоқ деп отыр. Осы уақытқа дейін ақпарат құралдары Украинаның оңтүстік-шығысындағы қақтығыстардан бас сауғалаған 20 шақты адам Таразға келді деп хабарлаған еді. Жамбыл облысына келіп жатқан босқындардың арасында сириялық Әл-Мұхаммед Свейді Айеш Хасан деген азамат та бар. Ол Нұратаннан мамандығы бойынша жұмыс тауып беруін сұраған болатын. Шенеуніктер Қазақстанда 600-ге жуық босқындар паналайтынын айтады. Ал Украинада қақтығыстан қашқандар Қазақ билігіне хат жазып көмек сұрап жатыр. Өз елінде қауіп төніп бас сауғалағандарға шенділер босқын мәртебесін алып, уақытша тұруына болады деп құшақ ашып отыр. Алайда олардың ішінде ел тыныштығын бұзатын сепаратистер болу мүмкін деген қатерге ешкім бас қатырып отырған жоқ. Шынында да ол жақтан өзінің өміріне қауіп туындағандан келіп жатқан дәлелдей болатын болса, босқын мәртебесін алып, осы жерде тұруға құқысын алатын болады.